Қайырлы күн құрметті көрермендер, міне ұзақ уақыттан кейін тағы да міне өзіңдей бала шығарылымы қайта оралды. Бүгін бізде ерекше қонақ, қаламызға белгілі блогерлердің бірі Нұрбек Хамидоллаев. Нұрбек, қош келдің. Бағдарламамызға. Енді бағдарлама барысында өзің көрдің. Нұрбек блогер деп таныстырдым, жалпы енді. Өзің толығырақ айта өтсең өзің туралы. Менің есімім Нұрбек Хамидоллаев, Қызылорда қаласының тумасымын. Тереңөзек өзім ауылым, бірақ енді Қызылордада туылғам. Қазір жасым 25-те, үйленгем. Басты сұрақтардың бірі. Еш жерде айтпадым өзім. Бір балам бар, ұлым бар. Мен де сол жаңа осы негізі сұхбат барысында алдын дайындық кезінде осы отбасылы екеніңді байқап қалғам. 2022 жылы қателеспесем. Мен 2021-де үйлендім. 21-де. Күз айында үйленген кезде. Жоқ, қателестім, ойнап айтамын. 2019-да үйлендім. 19-да үйленіп қойдың ба? О, тамаша, қандай ертерек кетіп қалсың ғой. 2019-да үйлендім да, 2021-де ұлды болдым. 2 жылдан кейін. Қыздардың құлағына қақ алтын сырға деп қояйық. Нұрбек бойдақ па әлде үйленген ба деп жүрген бізде қыздар бар. Артынан жүрген. Айтуға боламын, айтуға болмаймын, білмеймін енді. Қарақ. Сол, үйленгем. Көбісі бойдақ деп ойлайды да. Бойдақ, мен өзім осы жаңа бір сағатқа бұрынға дейін негізі сен бойдақ жігіт деп ойлап келдім. Солай ма? Үйленудің өзіне алдағы бір тағы да бір 2-3 жыл салып жоспарлап отырған жігіт шығар деп сөйтсем. Аллаға шүкір, жаңағыдай отбасылы, бөпең бар екенін естіп қуанып қалып отырмын жалпы. Енді бірден айтайықшы, жаңа айттық қой, блогер дедік, жалпы қалай келдің сфераға, сол туралы айтсаң. Мен негізі мамандығым ағылшын тілі пәні мұғалімі. Мен 2017-де 17 жасымда ағылшын курсын ашқан болатынбыз. Одан кейін бір жыл жақсы жұмыс жасадық та, кейіннен не болды бізде? Карантин басталып кетіп, кәсіптер жауып тастадық. И мектепке мұғалім болып тұрып кеттім. Ал менің арманым негізі андай тәуелсіз болу еді да. Бала кезден арманым тәуелсіз болу, жұмысты өзіме жасау, там бір жаға демалып қайтуға барғым келсе, барып қайту деген сияқты. Мұғалімдікке тұрып, мен кішкене депрессияға ұшырап кеттім негізі. Андай тоқтау болып қалды, өсу жоқ ешқандай процесте. Сосын мұғалімдікпен қатар не нәрсе жасауға болады? Мұғалімдікте жүріп басқа еш нәрсемен айналыса алмайсың негізі. Қолдан келген сол Инстаграммен видео түсіру болды да. Шынымен танылып кету үшін қазір өз-өзіңді түсіру қызық емес, өйткені менің жасымда блогерлер өте көп. Сосын әжемді пайдалануға соны кісіні арқылы танылып көрейінші деп сондай өзіме ой туындады да. Біз ең бірінші арай стимул не бар, қасында аквапарк бар ғой. Иә. Сол жаққа аквапарктан әжені сырғанатамыз біз. Аха. О, не деген экстрим. 75-тегі әжеміз сырғанап жатыр деп TikTokқа ең бірінші видеом салам, ол 16 миллион ба, сол бірінші видео қаралым жинайды. И осылайынан сұхбатқа Астана ТВ-ге шақырды бізді. Айтарым бар деген ба, сондай передачаға. Сол жақтан түсіндім то, что қызық көруге болады, танылуға болады деген сияқты. И келгеннен кейін солайынан жалғастыра бердік қой сюжетке видеоларды. Кейіннен андай не істеді маған, Алматыдан ұсыныс келді. Ол кезде мен Инстаграм арқылы ақша табуға болады деп ойламай қалғанмын ғой. TikToктан ақша табуға болады, потому что TikTокта біз түсірген кездері абырой жоқ тұғын вообще. TikTокер маған андай өзім туысқандарым келіп айтып кететін. Не масқара, клоун болып жүрсіңдер деген сияқты. Мен просто басқа не нәрсемен айналысуға білмедім ше. Ол маған енді мұғалімдерге тиіп кетпесін, бірақ тоқтау болып қалған кездегі қараңғыдағы жарық болып көрінді да, бір болашаққа қадам деген сияқты. Кейіннен Алматыға шақырды рекламамен. Мен мысалы мектепте мұғалімдікте 190 деген зарплата аламын да. Анаяққа барам 500 теңге береді ғой. Андай 3 видеоға ше. Өзің күшті қылып демалып жүресің, тамақ ішесің, неше 500 теңге береді ше. О, күшті ғой дедім да. Сосын қайттық біз кейіннен. Одан кейін тағы да шақырды Алматыға. Ол кезде годовой контрактпен шақырды. Алдыңғы видеолардың сатылымы артқан оларда. Сөйтіп үлкен сумма төледі. Мен жаймен мұғалімдіктен андай без содержания алып бастадым, короче. Сөйтіп Инстаграмды қолға алу керек болды. Инстаграмда мен ең басында travel блог түсіремін деп ойладым. Саяхат ұнайды. Авиалиния туралы видеолар сала беремін, самолеттер туралы. Олар 8-9 миллион қаралымдар жинап жүрді. Сосын Flyers-тамен контрактқа отырдық. О, тамаша. Маған бір жылға контракт берді. Қазақстан ішіне тегін ұшасың деді. Турцияға, Грузияға, Индияға тегін билет берді. О, қандай керемет. Біздің жерде шынымен құрметті көрермендер. Арамызда біздің Flyers-таның амбассадоры отыр.
ана Fly Арыстанның осы оңтүстік жақтағы амбассадор болдым да. Сосын қасымда Нұртөре Әбдіхалық деген жігіт бар. Сіздер танисыздар ма, танымайсыздар ма? Алматыда локацияларды таныстырады. Қызылорданың жігіті, бірақ сіздер оны көргенсіздер, негізі көресіздер. Анау нені Пахроманы хит қылып жіберді. Көрдіңіз ба? Иә, көрдім. Сол жігіт Шайн Мускатты хит қылды. Сол жігіт екеуміз бардық біз. Мен бар, Индияға ұшқан кез ғой. Нұртөре бар, Әбдіхалық. Сосын бізбен қатар Дина Төлепберген мен Бағжан Октябрь ұшты. Сөйтіп анда медиа не болды, саяхат. Бірақ Индияға барып қайттық сөйтіп Fly Арыстанмен. Сосын ақша табу содан кейін барып басталды ғой. Қызығушылық жалпы бұл кісі арасында. Мынау нағыз менің жұмысым екен деп па? Саяхатта тегін болады, тамақта тегін деген сияқты енді Аллаға шүкір. Жаңағы ақсыз демалысты жалпы жұмыстан шықтыңыз ғой қазір, Қазір ешкімге тәуелді емессіз ғой. Шүкір. Енді 2 жыл болды шықпаса. 2 жыл болды. Керемет. Енді жасырын болмаса жалпы енді көптің көкейінде жүрген сауал ғой жалпы. Рекламаның құны. Енді сіз енді мысалға мен қазір Нұрбекке шығам, осы жаңағы рекламамды дамытуым керек, жалпы оның құны қанша деген секілді. Бізде бір одноразовый роликті қазір 70 мың теңге ме 80 мың теңгесіне арасында сатып жатыр. Ол кіші кәсіптерге. Үлкен кәсіптер бар, цехтарға. Ол жаққа 130 мың мен 150 мың теңгеге түсіреді. Оны хроносына тағы да сондай қарайсыздар ма жалпы? Мен былай қараймын. Мысалға кіші кәсіп болса, оларға көмекті. Типа мысалы Қазақстан экономикасын негізі көтеріп отқан кіші кәсіптер ғой. Халық төлейді, адамдардың киінетін жерін жасайды, қыдыратын жерін жасайды деген сияқты. Ол кісілерге қолдау ретінде менің видеомды таргетке де жібере алады. Сатылымды артады. Негізі көп адамдар мысалға Аллаға шүкір рекламалар түсіріп кетеміз, ешқандай жалпы болмағанша. Адам кимей қалды деген сияқты жоқ. Кіші кәсіптерге қолдау ретінде. Өйткені олар мен барғаннан кейін менің төлеген ақшаның сумасын ақтау үшін 2-3 күн қызмет етуі мүмкін да. Ал үлкен кәсіптер болады, олар ең кішкентай чегі 100 мың теңге да оларда, өздерінің продукциясын сататын. Менің атынан барып 4-5 продажа болса, олар уже 500-600 мың теңге ақша табады да. Сол үшін соған сатып бізде баға 130 мен 150 мың арасында айтамыз. Өйткені ол жақта түсірілімде қиын болады, біз дронмен барамыз деген сияқты. Уақытта көп кетеді. Сондықтан еңбегіміздің бағасына солай алып кетеміз. Бірақ екі жаққа да берілетін өнім бірдей. Айырмашылық жоқ. Мына жеңілге мынандай берді де ондай жоқ. Көргеннен кейін бермей қоймасын. Бірақ екі жаққа да айтты түсіндіріп қою керек негізі көрермендерге. Екі жаққа да берілетін, Нұрбектің тарапынан берілетін өнім жалпы екі жаққа да бірдей ондай бөліп жару дейді жоқ. Тек жеңіл кәсіпке жеңілдік өзінің тарапынан. Адамгершілік тұрғыда дейік та. Білесіздер деп ойлаймын енді қазір обзордың негізі чек үлкен көп адамдарда. Көп мен аттарын айтпай ақ қояйын, кәсіп реклама түсіріп жүрген жігіттерде. Дәл қазір конкуренция өте бешеный да, бағаны көтеретін уақыт емес қазір. Сондықтан сол бір бағаны ұстап отыр, үлкен кәсіптерге бөлек сумма. Енді жаңада өзінде айтып қалдың ғой, ақыры сол обзор тақырыбына келейікші. Осы Қызылордадағы сол алғашқы. Енді бірінші демей ақ қояйын. Біріншіні сол Адюкс бастаған болу керек. Енді сол обзор тақырыбын бәріміз білеміз ғой. Сол бірақ алғашқылардың бірі өзіңсің ғой. Оны дұрыс па? Мен қаладағы, енді мен бірінші блогерстан бастадым деп айтпаймын. Бірақтан Қазақстанға осылай Қызылорданың атынан шыққан адамдардың қатарына ең біріншімін ба деп ойлаймын. Өйткені біз 2019-да түсірдік ең алғашқы роликтерді. Ол кезде Адюкс ағамыз қатты сыйлаймыз енді. Ол кісі пабликтер жүргізіп жүрді қаладағы. Мен сол Қызылордада сол алғашқы рекламаның бәрін біз түсіріп жүрдік. Жеке брендке жұмыс жасап, дұрыс қой, жеке өзіңе жұмыс жасап. Сюжеткімен түсіріп жүрдік та. Мен бірақ обзор тақырыбын ашылып айта берейін осы жерден. Адюкс ағамыз бастаған кезде мен ойладым, Қызылордада атпайды, короче. Честно. Атпайды деп ойладым. Мен қызықпадым негізі. Бірақ ойда болды өйткені. Алматыда мен Нұртөре деген дос баламыз күшті жасап жатады да, солда дәл сол жұмысты. Ал Қызылордада атпайды деп ойладым, потому что мен түсінбедім. Көзбен көре алмадым да. Ол кісі немен айналысып жатып, қалай ақша тапқанын да вообще түсіне алмадым, короче, басында. Содан кейін менде мобилограф жігіт болды. Ең Қызылорда қазір. Әли Дейбер. Әли Мұхаммед Әли. Ағзам Мұхаммед Әли деген. Ағзам. Жоқ, аты Мұхаммед Әли оның. Мұхаммед Әли. Екеуміз глобалда отырып шай ішіп таныстық біз. Ол жігіт сенің мобилографың? Ол кісі негізі Алтын Орданың мобилографы болды. Басында солай бастады ол жігіт. Кейіннен біз бірігіп жұмыс жасадық. Мен оған ақы берген жоқпын. Мен оған услуга бердім, ол маған услуга берді. Солайынан бартерге жұмыс болды күшті. Мен ол кезде индрайвердің амбассадор болып жүрдім. Сосын жаңағы Fly Арыстан Индияға барып келіп сөйтіп жүрген кезімізде біз таныстық ол жігітпен. Сосын ол айтты, жаңағыдай ең Қызылорда деп бастайықшы деп.
то есть екеуміз бірге отырып ақылдастық қой енді. Басында Қызылордада деп ашқымыз келді. Сосын Инқызорда деп аштық. Инқызорданың бастапқы бір 20-30 видеосын мен түсіргем. Ол жігітті. Ол жігіт мен түсіреді, мен оны түсіремін, короче. Осылай сондай по-бартер жұмыс болды. Командалық жұмыс, бір командадан 2 проект шығады деген сөз ғой жалпы, солай ғой бастапқы. Солайынан. Мен өзім жаңа амбассадорлық проекттерімді ол түсіреді. Саламбро, Индрайвер, Флайерстан деген сияқты қандай жұмыстар болды. Сол кездегі Алматыдағы проекттерде ол барып сөйтіп түсіріп жүрді кезінде. Жалпы сол кезде ойладым ба, өзіме бір конкурент дайындап жатырмын деген секілді? Ондай ой болмады. Өйткені мен обзор тақырыбына барамын деп ойламадым ешқашан ше. Бірақ кейіннен екеумізде конфликт болған жоқ негізі. Просто араласпай кеттік. Қазір сәлемімізді үзіп, бірақ араласпаймыз ше. Егер көріп жатқан болса. Иә, жаңа ғой, обзор тақырыбына тағы да осы бір несек, бір вақыттары жаңа Адикус, дұрыс қой. Осы бір жоба жасап, осы Адикус обзоршыларды дайындап, сол біраз не өткізіп, курс өткізіп, қаптап кетті қаламызда ше. Енді екінің бірі обзор түсіріп кетті ше. 4.000, 5.000 подписчигімен, 10.000 подписчигімен енді орташа енді не істей алсақ. Қазір олардың біразы жоқ болып кетті уже. Санаулы обзорщиктер ғана қалды қазір қалада. Жалпы енді осы тұрғыда қалай ойлайсың? Жалпы бәрі бір бағытта түсіріп жатқанына жалпы дұрыс па, жалпы кеңістікте? Негізі мысалға обзорды мен сіз бір контентті басқа тұрғыдан көруіңіз мүмкін, мен басқа тұрғыдан көруім мүмкін да. Мысалға екі түрлі вариантта беруіміз мүмкін екеуміз. Ал бірақ барлығы бір тектес беріп жатыр да, байқағанымызда бәрі бір тектес осы жерде салынып жатыр деген секілді. Сол осы тұрғыда айтып өтсең. Мен нені обзорды бастамай тұрып, андай тек амбассадорлық проекттермен жүрдім. Көп кәсіпкерде амбассадор болдым. Қалада Саламбро болды, Донер, Набая деген сияқты. Потом Қызылорда оптом маркетинде болдық. Ояқтан үлкен суммалар алатын тұғым. Кәдімгідей обзорға ешқандай мұқтаждық болған жоқ менде негізі. Жақсы ақша тауып жүрдім. Маркетолог ретінде қалада номер 1-лердің қатарында болдым деп ойлаймын өзімді. Одан кейін біз Аблай Шайхислам Орда Тревелда жігіт бар. Екеуміз біз ақылдастық. Мен андай болды. Бір уақытта бір деңгейде көп уақыт тұрып қалдым. Өсе алмай жатырмын. Не істеуге болады білмеймін ше. Өзім жеке контентімді жүргізгім келеді. Историямды бір 30-40 мың адам көрген қалаймын, бірақ көрмейді да. Бір жаңашылдық керек болды. Жаңашылдық керек. Не істеуге болады деп ойладым. Енді обзорды мен былайша да түсіріп не істеп жүрдік қой. Бірақ алып кете алмадым. Өйткені хайп жоқ болды менде. Хайп жоқ, как маркетолог ретінде барлығы сыйлайды, бірақ хайп жоқ. Сонымен абон түнде келеді да маған айтады: "Неге Әдекеңнің курсын оқымайсың?" деп. Мен оны вообще ойламағанмын даже, оқимын деп ше. Мен не істеймін оқып деймін да мен. Өзімді жүргізе аламын. Енді іште эго бар дейді. Эго жібермейді. Айтады: "Нұреке, мен Дубайға тура шатын кезде, шетелге тура шатын кезде дейді да, өзімде ойладым дейді, типа мен Қызылордадан Қазақстанды жыртып жатырмын, ақша бар Аллаға шүкір. Мен не істеймін шетелге шығып, короче, деп ойладым дейді да. Бірақ жаңағыдай Жакетау деген дос баламыз бар, сол жігіт айтқан. Шымкенттің баласы. Иә. Ол көбісі таниды негізі. Ауылда өмірді көрсетеді, күшті өмір көрсетеді, маған ұнайды контенттері, өзім қатты сыйлаймын. Сол жігіт айтқан: "Шетелге шықпасаң, абон қалып қоясың, мен кетіп баратырмын" деген сияқты. Сөйтіп бірін айдау арқылы олар шетелдік курс сатып алып бір кісіден, сөйтіп бастады абон. Сол сияқты сен де кішірейіп дәл қазір эгоңды жеңіп бармасаң дейді, ешқашан өспейсің. Өйткені үлкен қаладағы өзінің орны бар үлкен адамның алдына барып кішірейіп, мойындап, сабағын оқып шәкірті болмасаң, сен өспейсің деді да. Сонымен болды деп мен Әдекеңе звондадым. Ол кезде мен бірінші бастадым деп айтпаймын обзорды сабағын. Айнұр обзор деген кісі болды. Бекус обзор деген екі кісі болды. Мен бастайтын кезде. Сосын мен бардым, төледім. Сосын сабақты бастадық біз. Әдекең басында камерамен, профкамерамен 4-5 видеомды өзі түсіріп берді. Осылай. 4-5 видеом. Иә. Сосын критика деген паблик бар қалада. Сонымен автор салады. Ең алғашқы видеомыз мынау Арай плей парктағы стадионда не болды, аттракциондар. Соны бірінші болып мен түсірдім да, Әдекеңмен барып. Қызылордада жаңадан аттракциондар деп. Ол бір 400 бе, 500 мың просмотр жинады, бір күнде 15 мың подписчик қосылып. Енді ойлаймын, ол алдындағы жасаған жұмыстарым болды менде. Адамдар түрім таныс болды да көбісіне. Адам өзінде аккаунты бар екен, тіркелді. 15 мың подписчик, деп қалдым да, күшті. Историяны сол ең бірінші күні бір күн алдын 3 мың адам, 2 мың адам қарайды да. Сол күні 16 мың, 17 мың қарайды, короче. Ертесінен. Сосын ойладым, хайп, короче. Оны ұстап қалу керек.
максималды. Иә, мынау Әдекеңнің Астанаға көшіп бара жатқаны ол хайп болып жатыр, короче. Орнына кім қалады деген сияқты. Таққа талас болып жатыр ғой. Кенесары ханның орнына талас деген сияқты. Сондай болып жатыр. Сонымен бастадым. Үшінші болып бастадық. Маған да негізі шын айту керек, мына жерде енді полный ашылып айта берейін. Жаңадан обзоршылар тағы да қосылып жатқаны маған іштей бір түрлі болды негізі. Конкуренция көбейіп жатқаны андай бір қорқыныш па? Қорқыныштан емес, мен өзіме сендім негізі. Просто халық жек көріп кете ма деп ойладым. Ондай нәрсе болды. Көптің бірі деген секілді ғой. Көптің бірі нәрсе болды ғой негізі. Иә. Типа обзоршылар көбейіп кетті деген әңгіме бүкіл Қызылордада шулады негізі. Сосын қатты біртүрлі болдым да, мен түсірмей ақ қояйыншы деп ойлап қалдым, өйткені қала берсінші, осы қалған жігіттер түсіре берсін деген сияқты. Үйде жатып ойланамын да, мен дәл қазір жеңіліп қалсам, типа контенттен, мен сонда мықты емеспін ба дедім да. Аллаға шүкір, андай 3 диплом бар, шетелге шыққам, мендегі өзім дикциям бар, өзім стилім бар, неге алып кете алмаймын до конца, давай көрейік, короче. Солайынан тапит еттім енді. Обзоршылардың көбейгені негізі маған, честно, пайдасы тиіп кетті. Сенің дамуыңа қатты әсер етті, Не үшін екенін айтайын? Өйткені Қызылорданың барлығы, қандай блогерлер бар, әншілер бар ше, барлығы көп қой бізде, медиада жүрген адамдар. Солардың барлығынан да вниманияны біз алып кеттік. Түсіндір алдың ба? Обзоршылардың көбейгені халықтың арасында әңгіме ғой. Әңгіме ол хайп. Внимание бізге кетті да. Адамдар біздің просмотрларымыз қалай көбейтті? Мысалы, Нұрбек не түсірді екен деп қарайды. Кім бірінші салды екен деп қарайды, короче, локацияны ше. Солай адамдардың көп страница кіріп шыққан сайын ол просмотр болады. Охват жиналады. Солайынан мен 30 мың подписчиктан қазір 5-ші ай түсіріп жатырмын обзорда. 170 мың жинадық. 140 мың. Осы қанша түсірген адамдардың арасынан ең көп подписчикті өзім жинадым негізі. Андай взрыв болды ше. Сол энергиямен бардық та біз Аралға 3 рет бардық. Бірінші барғанымда көп адам танымады. Таныды, бірақ андай кемет, андай тұлға ретінде андай қонаққа шақыру ондай болмады да. Бірінші барғаннан кейін медиа спикер ретінде жалпы, жаңағы танымады. Солай мен бұрынғы TikTok-тан әжемен сурет деп таниды да, бірақ типа кім не істеп жүрсін түсінбейді мен. Одан кейін Аралды барып күшті түсіріп қайттық, бүкіл Аралдың аудиториясын жылтып қойдық. Екінші барған кезде кірген жерімізден тегін тамақ болды, тегін жер, мен историясына салғам мен барлығын. Кәдімгідей бассейнге барамыз, шашлыкты, Қызылордада өйтіп жаймаған ше, дастарханды. Кәдімгі масқара жақсы. Енді ол жалпы менің осы еңбек жолымда осы Арал, Қазалы жақтағылардың қонақжайлықтарына мен сөз жоқ енді. Кәдімгі өте күшті күтіп алды. Оның үстіне андай взаимно ешнәрсе сұрамайды. Сіз келіп мына жақта бір нәрсе түсіріп беріңізші, ондай жоқ ше. Просто осылай қонаққа жатыр. Ол кезде қасымда менде Бакси Аманжол деген жігіт болды, дрон. FPV-мен түсіретін, білесіз ба? Жоқ, қаланың баласы ма жігіт? Анау дронмен түсіреді да, стадионды төбесінен түсіреді, зданиялардың ішіне кіріп жүреді дронмен. Жоқ, оны FPV жалпы негізі білем, негізі дронын ше. Өйткені мен кеше қала күні біздер шара ұйымдастырған кезде осы FPV қаладан ұшыратын жігіттерді таппай, Алматыдан алдыртқан. Жоқ, ол жігіт көрмедіңіз ба сіз, Бакси дрон деген? Мен көрмедім. Қаралым, жақсы ғой, өте. Ол жігітті қарамадым. Қараймыз, алдағы уақытта қараймыз. Алдағы уақытта қараймыз, мүмкін осы бағдарламада қонақта күтіп қалармыз. Сол жігітпен бірге барып қайттық қой, сол екінші саяхатта. Солай-солайынан Аралды түсірдік, Жаңақорғанды түсірдік. Дәл қазір Қызылорда облысындағы түсірілмей қалған ауыл қалмады, менің тарапымнан. Солайынан өте көп еңбектендік деп ойлаймын. Енді жаңада өзің айтып қалыпсың ғой, осы Адюкстың сабағына оқуыма себепкердің бірі осы Абылай бауырым деп. Енді Абылай осы біздің бағдарламаға берген сұхбатында, құрметті көрермендер, Абылай деп отырғанымыз Абылай Шейх Ислам осы Орда Тревел қаламызға белгілі туристік нысан. Жоқ, агентство. Туристік агентствоның негізін қалаушы Абылай Шейх Ислам бауырымыз осы өзіңдей бала бағдарламасына берген сұхбатында жалпы медиа жағын дамытуда менің ұстазым осы Нұрбек деп атап айтып кеткен болатын. Ондай бар. Жалпы сол туралы айта кетші, жалпы таныстық туралы, қай жағынан көмектестің, қалай көмектестің? Ол мен мысалға қазір сөзін ашығы керек, енді біреу көмектесетін заман емес. Әрқайсының өзінің жеке, өзінің кәсібі бар, өзінің отбасы бар, өзінің наны бар, өзінің несібесі бар деген секілді. Бұл қалай келді жалпы? Мен осыған көмектесейін. Менде андай болды. Қызылордадан ең бірінші кәсіптен көмек беріп,
ақша төлеген ол Саламбро деген бургерді білесіз ғой, Серік Қаратай деген өзіміздің бауырымыз маған қолдау білдіріп кәдімгідей өте үлкен сумма төлейді, әлі күнге дейін төлеп жатыр, аллаға шүкір. Сол кісі поддержка беріп көмектесті. Кейіннен тек мен сол атымды бургер болып кетті. Қызылордада атым бургер болып кетті. Осы история осы жерден басталған. Бургер болып кеткен өзіңе сәл қынжылады ішің. Мені ешкім Нұрбек деп танымайды да. Бәрі таниды, бірақ андай Нұрбек емессің да. Қызылорда деп айттым ғой бағана, Мұхаммедәли деген жігіт. Ол Қызылорданы кәдімгідей орнығып алған, уже жыртып жатыр. Рекламалары 150 мың теңгеден. Ода қымбат реклама. Қазірдің өзінде қымбат. Кәдімгідей жыртып жатыр, короче. Сосын мен Шымкентке барамын деп шештім. Шымкентте деп страница ашып қойдым. Шымкенттен обзор түсіремін, жаңағы көшем. Болды. Новый уровень керек болады. Сонымен Шымкентке мен баратын боламын да, сол күні шешім қабылдап, менде андай нәрсе бар. Қабылдаған шешімді сол күні істеп тастағым келеді. Орда тіреліп алғандаймын бірден. Как раз олар неге шығып жатыр екен? Шымкентке. Неге бір көлік тауларына ма сондай. Сонымен мен шығып кетемін онымен түнде. Сол жерден танысамыз, ол мен көреді екен, танимыз, танысамыз. Менде андай болған. Всегда дамығым келеді, нәрсе жасағым келеді да, бірақ орта жоқ. Ешкіммен айта алмайсың, ешкім түсінбейді. Көбісі мемлекеттік қызметкер, көбісі там кәсіпкер, өздерімен өздері жұмыстарымен жүреді. Менімен ешкім сөйлеспейді даму туралы. Сонымен мен Абылай бауырымызбен сол жерде танысамыз. Екеумізде андай не басталады. Бір ана искра дейді ғой, қыздар мен жігіттердің арасында. Сондай сияқты. Сөздеріміз жарасып, ойымыз бір жерден шығып, бауырмалдық бір қарым-қатынас болып, мен айтамын, осы Шымкентті бағындыруға келдім деймін. Ол айтады, Инстаграм жүргізуге бір көмек керек болып жатыр дейді деген сондай сияқты. Сонымен екеуміз Қызылордаға келеміз, бірге қайтып келгеннен кейін PlayStation отырып әңгіме айтамыз. Басқа андай қаражат бар ғой енді, бірақ ана жерде ешкім жоқ та, кабинкада отырып әңгіме айтасың. Біз ойнаған жоқпыз, чисто әңгіме айттық. Сонымен бір видеоларын монтаждадым қолмен. Оның алдындағы видеоларын көрдім. Ең бірінші оның қателігі петличкасында болған. Дауыс онша емес жазылады да. Дауыс онша емес болып тұрса адамдар көрмейді. Соны жөндедік. Подачасын жөндедік, видеосын түсіру деген сияқты өзімнің бүкіл білімімді 3 жылдық көрсеттім. Алғашқы видеосын, мына видеоң 3 күннен кейін 150 мың просмотр болады деп айтамын ғой. Мен оны болады білмеймін ғой негізі. Осылай андай әзілдеп айтып жүрмін, бірақ енді сондай болатын шығар деп іште сенім болады. 3 күн бойы атпай тұрады да, алғашқы видеосы. 3-ші күні 150 мың просмотр жинайды. О, дейді ол. Одан кейін мені бір құдайдай көріп кеткен шәкірт болып қалған кәдімгідей. Айтамын, істеп тастайды ғой. Мынаны былай түсіреміз деймін. Андай кейбір балдар болады ғой. 2 күннен кейін түсіргісі келеді там. Өзінің бір комфортный уақытында, тамақ қарны ашпаса түсіре береді деген сияқты. Ол қарны ашып тұр ма, тоңып тұр ма, қарамайды. Сен тапсырмаңды күтеді дейік. Айтасың. 2 минуттан кейін істеп тастайды, короче. Ох, блин деп қалдым, күшті кәдімгідей. Сөйтіп, біз Саламброның парақшасына 150 мың оқырман жинадық та, Орда Travelға дәл сол схемамен тоже 150 мыңдай жинады ғой оқырман. Оның алдында ол таргетке 500-600 мың теңге ақша құйып жүрген. Қазір ешқандай ақша құймайды таргетке. Инстаграмның өзі арқылы дамиды. Өзінің ақпараты жақсы айналып тұр. Басында мен 6 айдай қасында бауыр болып, дос болып тегін көмектестік кәдімгідей. Одан кейін ақша төледі маған. Маған почти 1 жылдай ақша төлеп шықты. Тамаша. Енді айтып қалдық қой жаңа Саламбродағы бауырың туралы, Абылай туралы, тағы жалпы ортаңдағы жігіттер туралы тоқталып өтсең. Ортаңда қандай жігіттер бар? Қасымда жақын бауырларым, сосын Дала Крафтс деген құмыра жасайтын орталық бар қалада, сіз білесіз бе, білмейсіз бе? Қателеспесем осы универсамай ма жақта? Құмыра жасайтын орталық. Мұхаммед Кәрім деген жігіт бар. Сол мендегі күшті араласамыз. Ортамда мендегі сол Нұрперзент деген класстасым бар деген сияқты бір 5-6 ғана бала бар. Қалған көп бауырларымызбен жақсы қарым-қатынасамыз, бірақ күнделікті етене араласпаймыз. Ең көп араласатын негізі Абылай. Сонымен азында тұрамыз. Көз ашқаннан Абылай, ұйықтайын кейін Абылай дейсіз ғой. Тамаша, жалпы керек негізі. Осы кәсіп саласында жүрген жігіттер осындай бауырмалдылығы, бір-біріне дейін қолдауы жалпы. Абылай екеуміздің бірін-біріміздің көтерілген деңгейдің қасында бірге жүрдік. Екеуміз танысқан кезде мен санат айдаймын, ол 70 айдап жүрді. Қазір Аллаға шүкір жаймен көтеріп келе жатырмыз. Абылай Астанадан үй алды, 30 миллионға BMW алды, Чанган автокөлігін алды деген сияқты. Әкесіне алып берді. Астанадан, кстати, 3 үйі бар оның. Айтып қояйын десе. Абылаймен жақын араласу керек енді біздің ортаң туралы сұрақтан командаға да тоқталып өтейік осы жерден бірден. Команда қанша жігіттер бар? Арас Арымбаев деген жігіт бар.
сценарий қалай жазасыңдар. Мысалға анау бізге шаңырақ жүргізетін Айдос Мырзабай, сол жігітке берген сұхбатында ол айтады, мен келем, мысалы үйді көрем. Енді бізді оның видеоларын қарасаң, енді шынымен де біраз үлкен сценарийді қажет етеді. Мен сұраймын, бұл видеолар қалай ол шығады деймін. Кірем, осында үйге кірем, бір шолып өтемін да, есіктен алдына бір шығып келіп, жаңа образда келем бірден дейді да. Сценарий солай екен, ол алдын ала дайындық ештеңе жоқ екен. Жалпы өзінде сендерде қалай жалпы? Менде Ара Сағынбаев деген жігіт бар, ол профкамерамен, дронмен түсіреді. Бастапқы видеолардың бәрін негізі біз профессиональный камераға түсіргенбіз. Кейіннен телефонға көшіп кеттік. Енді ол жігіт командада бар. Жаңа Бегнұр деген жігіт бар. Осы ол қасында күнде мобилограф. Азынан кешке шейін бірге жүреміз. Ол жігіт өте мықты потенциалды. Андай мобилограф табу қиын қазір Қызылордада. Таба аласыз, конечно, бірақ жауапкершілік бірінші орында. Монтажды уақытылы бітіру, жұмысы качество керек дейсіз ғой. Мен Бегнұрға ырза болатыным, ол жігіт демалмайды. Мысалға 5 күн істеп 2 күн демалады ғой, мұғалімдер деген сияқты. Бұл жігіт вообще демалмайды. Азынан кешке шейін қасымда, үйленген, 2003 жылғы бала, қызы бар. Бірақ менің қасымда жүреді, азынан кешке шейін бірге кәдімгідей. Мен кей кезде жаным ашмай қалған жұмыстарға оның жаны ашиды. Менен де қатты жақсы көреді жұмыстарды. Сол үшін мен ойлаймын, ары қарай өсе береміз деп. Тағы айта кететін нәрсе, Құдай қаласа Алматы көшкіміз келіп отыр. Командамен үшеуміз Алматыдан үй қарап жатыр, қала берсе үй алып жатсақ, Алматыға көшеміз Құдай қаласа. И дәл осы жұмыспен Алматыда бағындырып көреміз. Алматы жақты зерттеп, Алматы жаққа жаңа медиа контент жасаймын дейсіздер ғой. Тамаша. Алматыда енді чек үлкен деп соған қызығып қарадық. Тамаша. Енді дұрыс, шынымен де қазір енді жалпы медиа саласында жүрген кез келген адам уже кәсіп қой, ол жалпы жеке адам кәсібі, кәсіптің негізгі миссиясы сол үлкен қаржы табу. Дұрыс қой. Бізде андай нәрсе бар. Мысалға всегда бір нәрсені бүйтіп шығарып ел даусында жүрмейтін болсаң, болды, жұмысың жүрмейді. Всегда бір нәрсе шығарып отыру керексің ше. Мысалға мен Қызылордада көп уақыт тұрақтап қалатын болсам, уже нең кетеді, сыйластығың, құндылығың кетіп қалуы мүмкін да. Максимум 1 жыл, 2 жыл. Одан кейін новый бір нәрсені бағындырмасаң, қалып кетесің сол күйі. Жаңа бір кезеңге, жаңа деңгейге шығып кетпесең, деңгейге көтерілу керек дейсің. Ертең 2010 жылғы, 11 жылғы балалар дайын тұр, сен тұр, мен атайын деп. Ол жігіттер де шығады деген сияқты. Инстаграм желілерін негізі қарасаңыздар, ол жігіттер түсіріп жүр шынымен де. Сол қария болып қалып қоясың да, сол үшін байқап қалдым. Новый уровень шығып кету керек. Енді жаңа дронда да айтып қалдым. Жалпы мен енді бір мәлімет іздеу, сен туралы мәлімет іздеу бартында мынандай бір ақпаратты шолып қалдым да. Нұрбек осы дрон ұшырған екенсіңдер. Стадионға. Сол кездегі бір жаңағыдай проблема дейікші, сол туралы айтшы. Қалай болды, кімдерге шықтың одан кейін, қанша қоңырау түсті? КБР деді ма? Мен білмеймін андай нелерді ше, қызметкерлердің званияларын, аттарын білмеймін дұрыс. Сол кісілер звондап қоймады. Біз контент түсіріп жүрген кезде андай нәрсе болды да, ерекшеленген келеді ғой енді. Обзор көп істер жатыр деген сияқты. И стадионның үстіне дрон ұшырайық дедік та, өйткені матч болады Қайсармен Астана ойнап жатты, кажется. Сол кезде дронды бірақ біз стадион үстінен ұшырған жоқпыз. Алыстан ұшырдық та. 2x 5x деген бар ғой, сонымен түсірдік. И салып қойғаннан кейін артынша сол неден звондады ғой, Қайсардан. 978 мың теңге ма айыппұл саламыз деп. Ішке келіңіз деді, мен барған жоқпын негізі. Көріп отырсыз, қорықтың ба? Қалай ол енді? Қорыққан жоқпын мен. Просто менің өзімнің претензияларым болды. Мен былай айттым ол кісілерге. Дрон ұшыруға болмайды деген табличкалар қойылмаған біріншіден дедім сыртында. Қалай біледі қара халық? Мен үйде отырамын да, сол жерде жақын жерде ұшырамын да төбесінен. Қайттан дрон қайтарып аламын, не істей аласыз деген сияқты өзім претензиялық сұрақтарымды қойдым. Одан кейін айттым, егер дәл солай дрон ұшыруға ешқандай заңсыз болатын болса бұл нәрсе, просто ұшырмайтындай қылып қойып тастаңыздар деймін да. Нелер болады, антенналар, спутниктер немесе қойып тастайды ғой. Соңынан заглушка қойып тастаңыздар. Заглушканы айта алмай отырмын осыған. Соны қойып тастаңыздар, ұшпайды сол кезде деймін да. Ол айтады, сендер публично салып отырсыңдар. Біз көріп отырық кім ұшырғанын дейді. Мен айтамын, мен ұшырған жоқ шығармын, сырттан біреу ұшырды. Мен соның картинасын алған шығармын деп. Өзімдікін бермей жатыр. Ішке шақырды, мен бармай қойдым. Сонымен қалды ол.
қалды. Одан ешкім хабарласпады. Мен блокқа тастадым да, номерін ауыстырып тастадым. Негізі маған андай жеке номермен хабарласатын адамдар өте көп. Не үшін жекеге шыққысы келетіндерін түсінбеймін ше. Мысалға кәсіпкер болатын болса, реклама бергісі келетін болса, бізде жауап беретін қыз бар, соған жазбайды да, менімен жеке сөйлескісі келеді. Енді ол мүмкін ойлауы мүмкін ортада делдалдық қызметтер соғанда. Мен былай ойлаймын, енді қаншалықты менің ойым дұрыс емес екенін білмеймін, бірақ көп адам енді өзінің жеке деңгейі бар ғой, уровені. Өзіңмен сөйлескені более комфортный сияқты адамдарға ше. Типа андай біреу арқылы емес, сенімен сөйлескен қызығырақ деп ойлаймын ба? Солай шығар мүмкін. Енді қазіргі таңда енді қанша проекті бар? Жалпы Нұрбекте қазір бос уақыт бар ма жалпы? Менде қазір 11 проект бар. Күніге жұмыстарды біз 9-да бастаймыз, 8-ге дейін бүкіл съемкаларды бітіреміз. Ол күнделікті. Андай, мысалға бір күн обзорлар болмай қалатын күн болатын болса, сол күні полный проекттерге арнап тастаймыз. Азынан кешке шейін. Мысалға көрсете салайын, бүгінгі жұмыс сондай примерно. Мысалға 9:30-да біз бастаймыз, 17:30-ға дейін. 17:30-да біз барамыз ғой. Съемка ол неше білмейміз да. Примерно 1 сағат қой. Сол сияқты осылайынан күнделікті расписаниені жазып жүріп отырады бізге. И біз солайынан барамыз. Түсінесіздер, енді қиын болмаса, жасырын болмаса, Нұрбек жаңағыда өзің айттың 11 проект деп. Атын атап түсіндіре аламыз ба? Атайық. Мендегі ең біріншісі ол ең үлкен проекттен басайықшы осылай. Сатылап. Ең көптері сол Саламбро, Люстра Сити бар, жаңа базар жақтағы Строй Сити деген бар. Сосын Газовикпен жұмыс жасадық. Куликовский. Тәттілер дүкен, кондитерлік дүкен. Осы жақта қалада өзім көршімдікі. Көршімдікі. Юкарс автосалонын алдық күні кеше. Сосын еден тағы да алып жатырық. Аттарын ұмытып қала беремін мен. Жаңадан ашылып жатыр мейрамхана. Шолан бойында ше. Көріп жүрсеңші. Эстет деген. Соны алайын деп жатырық, құдай қаласа. Көп, в общем, же мен аттарын ұмытып қалдым. Чанган автосалонмен разовый барып тұрамыз осылай. Желі ұсынды да, бірақ кейіннен жұмыс істемей қойдық. Көп еді, ұмытып отырмын же аттарын. Жақсы, рахмет. Бізде енді жалпы көрермендердің жалпы ең көкейінде жүрген сауалдардың бірі ғой, жалпы осы бізге қонақ осы блогерлер, жалпы кәсіпкерлер көп келеді осы бағдарламаға. Сол кездегі ең үлкен жалпы табысқа, қалтасына қарайтын қазақпыз ғой жалпы. Қай проектіден ең үлкен табыс таптың? Қанша соммада таптың? Мотивация болсын бізден кейінгі өзіңнен кейінгі буынға, замандастарыңа. Маған ең көп төлегені Алматыдан төледі. Барс деген арендаға беретін прокат. Ол кісілер 3,5 миллион төледі. Бір проект. 12 видео 3,5 миллион. 12 құрметті көрермендер, егер де осындай бір жақсы талаппен, жақсы ниетпен бір осындай бір кәсіп бастап, медиа саласына енгілеріңіз келсе, болашақта 3,5 миллион теңге дегеннен табуға болатын дәлелдеп отыр осы Нұрбек бауырымыз. Бір неден жобадан. Енді ол үнемі бола бермейді, бірақ сондай үлкен жобалар келіп қалатын уақыттар болады. Ал қаладағы біздегі чек сол бір проекттен 800 мың мен 500 мың арасында аламыз. Ол жұмыстың қиындылығына байланысты да. Енді қазіргі таңда жалпы Нұрбектің айналымы қанша? Білмеймін енді, 5 миллионнан жоға шығар. 5 миллион. Жалпы 5 миллион. Налог төлеймін мен, көріп жатса, спокойно айта беремін. Салық төлеп жатырмын. Рахмет енді бағдарламамызды. Осы қорытындылап жіберсек, осы өзіңдей балаға бағдарламасында бір айтарым бар дейтін арнайы айдар бар. Ол айдарда келген қонақ өзінің замандастарына, өзінен кейінгі буынға, немесе өз саласындағы енді бір баспалдақта аттап келе жатқан бауырларына бір айтатын сөзі дейсіз ғой. Айтатын сөзі, кеңес ретінде, мүмкін ақылы, осылай мынаны бастау керек, мынаны бастамау керек деген секілді. Болмаса өйтпе, мынаға жолама деген секілді бір айтары бар азаматтар болғаннан кейін. Солардан біз бір айтарын алып қаламыз жалпы қонақ кәде ретінде. Енді ол үшін мына камера сізге жұмыс жасап тұр. Осыған бір. Мен андай қазір ақпараттық заман ғой негізі. Ақпараттық соғыс деген сияқты ғой. Кезінде мылтықпен соғысқан болса, қазір ақпаратпен соғыс. Мен өзімнің саламнан ақыл айтып кетейін енді. Кәсіпкерлер өз кәсіптерінен ақылын айта береді ғой. Ақпараттық заманда
кез келген адамға жеке бренд маңызды. Кімде жеке бренд бар, вот сол кісілер жақсы деңгейге, жақсы халықтың алдында көбірек жүреді деген сияқты. Мысалға сіз бір определенный киім сатып жатқан болсаңыз, басқа адам дәл сол киім сатып отыр, бірақ маркетингі мықты болса, ол адамның сатылымы көп болады. Сол секілді всегда заманға қарай көсіліп отыру керек. Мысалға қазір медиа заман болып жатыр ма, ақпараттық заман ба? Ақпараттық заманның номер бірінші болмасаң да, солардың қатарынан қалмай ілесіп жүру керек. Одан кейінгі біздегі жасанды интеллект шығып келе жатыр ма? Осы бастан жасанды интеллектті бастап оқып, заманнан қалып қоймау керек. Ең бастысы фокусты негізі жұмысқа қойған дұрыс. Мен мақсаттарды жазам да, мысалға бір жылға мақсат жазылады. 5 жылдық мақсат, 10 жылдық мақсат деген сияқты. Ол мақсаттар болмаса, адамдар не үшін жұмыс жасап жатқанын түсінбей қалады. Стимул жоқ болып қалады. Мысалға мен бір жыл еңбектеніп осындай жұмыстарымды бітіретін болсам, мен осындай автокөлік аламын деген сияқты кішігірім мақсаттар қойып қойсам, шетелге шығу деген сияқты. Сол сияқты мақсаттарды міндетті түрде жазу керек та, и содан тайып кетпеу керек. Қазір көп жастар жаңағыдай жеңіл ақшаға қызығады негізі. Мен жұмысымды да жеңіл деп ойлауым мүмкін, бірақтан өте үлкен стресстер алып келеді. Өте үлкен стресстер алып келеді, өйткені менің жұмысым мысалға кез келген уақытта жоқ болып кетуі мүмкін. Бір ұнамайтын тірлік істеп қойдың халыққа, олар сені жұтып қойды, болды, сен жоқсың. Сол сияқты әр қадамды нық басқан дұрыс. Күнделікті расписание жазылған дұрыс. Не істейін деп жатсыз, не болайын деп жатыр, не нәрсе жасау керек деген сияқты мақсаттары уақытымен, мекен-жайымен жазылған дұрыс. Өйткені мысалға сіз орманда қалып қойсаңыз, қолыңызда карта болмаса, сіз орманда ешқашан шыға алмайсыз. Сол сияқты қолыңызда карта сияқты бұл расписание. Расписание арқылы мына жаққа барам деген сияқты бұл мақсатқа апаратын жол. Сол сияқты әр күнді жоспарлаған дұрыс. Бағана айтқандай, жылдық жоспар, күндік жоспар, апталық жоспар, 5 жылдық, 10 жылдық жоспар болу керек міндетті түрде. Ол болмайтын болса, бұл өмір босқа кетіп қалады. Мен мысалға өзімді күнде азында тұрған кезде былай есептеймін. Бұл өмірге атым шықпаса, бір пайдам тимесе, мен не үшін келдім? Мен көптің бірім ба деген сияқты сұрақтар келеді да. Сол сұрақтарға жауап ол осы күндік тәртіп. Мен міндетті түрде жаттығуға барамын. Қалдырмаймын. Өйткені денеңнің сұлулығы, тәннің сұлулығы, денеңді әдемі қылып ұстап жүретін болсаң, адамдарға да қолайлы, өзіңе де сенімділігің артады деген сияқты. Сол үшін спорт тастамау керек, білімді тастамау керек, дамуды тастамау керек, тәртіппен жүру керек. Вот сол кезде барлық жетістікке жетесің. Мысалға армандаған қызыңа қолың жетпей тұр ма? Просто байып кетті. Жетесің. Ондай нәрсе емес, қыздарды құндылығын түсіру емес. Ол өзіңді дәлелдеу ғой. Баю деген көп айтады ғой, ақша маңызды емес бұл өмірде деген сияқты. Бірақтан ақша ол сенімділік. Сенімділік, қолжетімділік. Ақша сенімділік. Кез келген жерде басыңды көтеріп айта аласың, кез келген жерде өзіңнің ойыңды айта аласың. Кез келген жерден тұрып кетіп қалған кезде тұрып кетіп қала саласың. Өйткені ақша ол үлкен сенімділік. Жақсы, рахмет көп. Құрметті көрермендер, бағдарламамыздың біраз уақытында керемет кеңестерге, керемет мәліметтерге толықтық деп ойлаймын. Бүгін бізде қонақта болған маркетолог, ең бірінші маркетологты таныстырайық, маркетинг деп. Маркетолог, одан қалды блогер, Қызылорданың қазір беталды обзоршыларының бірі Нұрбек Хамидуллаев. Барлықтарыңызға рахмет. Бүгінгі қонақтарға уақыт бөліп келгеніңізге біріншіден алғашқыда рахмет сіздерге. Келіп, ойыңызбен бөліскеніңізге, өзіңізден кейінгі буындарға осындай бір жақсы бір ақпараттар, мағлұматтар болды деп ойлаймын. Жақсы бір әңгіме тарқаттық деп ойлаймын жалпы. Құрметті көрермендер, бүгін міне бағдарламамыз өз соңына таяды. Өзіңіздей Нұрбек Хамидуллаевтың әңгімесін тыңдадыңыздар. Келесі қонақтан да керемет жаңалықтарды күтіп жүріңіздер. Бізбен бірге болыңыздар. Аман, сау жүріңіздер.